21-ші ғасырда тек қаржылы еңбек қана қазақстандықтардың әл-ауқатын арттырып, жаңа сапалы өмір жетістігіне жеткізеді. Елдегі индустрияландыру шарасы қарқынды дамып, өз ісінің шеберлері еңбек ететін өндіріс пен кәсіпорындар саны көбеюде. Менің міндетім параметрлерді қадағалап, оларды қалыпты деңгейде ұстап отыру. Құрылғының дұрыс жұмыс істеу жүйесін бақылаймын. Физически приходится. Автоматты жүйе істен шыққан кезде, біз жұмысты қолмен істейміз. Яғни құрылғыларды қосу, өшіру жұмыстарымен қатар, ысырманы қолмен бұрауға тура келеді. Бұл физикалық жұмыс саналады. Жалпы автоматты режим өшкен кезде жұмыс істеу біршама қиындайды. Мен комбинатқа 1983 жылы келдім. Бірақ бұл цеха емес. Қазіргі жұмыс орныма мен 2009 жылы ауыстым. Алғашында қиын болды. Өйткені бұл жұмыстың ұсақ түйектері көп. Менің табиғатым бұл салаға мүлдем жақын емес болатын. Сондықтан да көп нәрсені басынан бастап үйренуге тура келді. Мұнда құрылғылар өте көп. Барлығын дұрыс үйрену үшін алғашқыда қызметкерлерге жұмыс тәртібін оқытатын аға машинистің қасына бекітті. Оқу үйрену жұмыстарына 3 ай берілді. Осылайша ақырындап жұмысты толығымен меңгердім. Уақыт өткен сайын тәжірибе мен білім де жинақталуда. Бұл қазандық цехынан келеді, яғни қазандықтан басты бұл құбырына өтеді. Содан кейін бұл негізгі құбырдан ысырма арқылы турбинаға жіберледі. Турбинада ол электр энергиясын айналып, ауа бұл станциясына өткізіледі. Бұл белгілі кезеңдерден өткеннен кейін біз оны тұтынушы цехтарға жібереміз. Олардың қатарында кокс химиялық цехы да бар. Компрессордағы бұл домна пешінің құбырларына өтеді. Бұл жерде бізде қуаттылығы жоғары турбиналар бар. Бірақ мен жұмыс істейтін турбинаның қуаттылығы аса жоғары емес. Мұндай турбина бұл жерде біреу ғана. Аталмыш құрылғы қысымға қарсы жұмыс істейді. Яғни бұл турбина буды ауа бу станциясына жібереді. Турбина дает пар на ПВС и потребителям. Мен жұмыс істейтін құрылғы екінші турбинаға біріктірілген. Біз бұды компрессорлардан қадағалаймыз. Бұл параметрлерді жоғалтып алмау үшін жасалынады. Өйткені ол жақта ауаны қысу жұмыстары орындалады. Біздің жұмыс бір қалыпты. Біз бір құрылғыны қоссақ, келесісін өшіреміз. Яғни ауыстырып отырамыз. Арасында жөндеу жұмыстары жүргізіледі. Маған өз жұмысым ұнайды. Әрине, кей кездері қиындықтар да болып жатады. Бірақ бұл жұмыс жаныма жайлы.